Таиландта тек әйелдерге ғана арналған вагондар пайда болды. Теміржол саласына мұндай өзгеріс алғаш рет енгізіліп отыр. Бұған пойызда 13 жастағы қыздың зорланып өлтірілуі себеп. Осыдан кейін ел билігі қатаң шараларды қолданып, әйел затының қауіпсіздігі үшін арнайы вагондар шығару туралы шешім қабылдады. Жаңа ереже тамыздың бірінде күшіне енген. Іс жүзінде бәрі оп-оңай. Кәдімгі локомотивке қосымша екінші класты вагондар тіркеледі. Және бұларға тек әйелдер отырғызылады. Алайда вагондарға 10 жасқа дейінгі, бойы 150 сантиметрден аспайтын ұл балаларға да мінуге болады. Мұндай вагондардағы қызметкерлердің бәрі әйелдер. Мейрамханадағы жұмысшылар да, жинап сыпырушылар да, тіпті полицейлер де нәзік жандылар. Ал вагондар тек әйелдер мен балаларға ғана арналғанын айыру үшін олардың сыртына арнайы символдар жапсырылды.